Шәкәрім Құдайбердіұлы, жасымнан жетік білдім. Жасымнан жетік білдім түрік тілін. Сол тілге аударылған барлық білім. Ерінбей еңбек еттім еңбек жанды. Жарқырап қараңғыдан туып күнім. Оятқан мені ерте шығыс жыры. Айнадай айқын болды әлем сыры. Талпынып орыс тілін үйренумен надандықтың тазарып кетті кірі. Танбаймын шәкіртімін Толстойдың, алданбас арам сопы кәпір қойдың. Жанымен сүйдіріледі ардың жолын, сондықтан ол иесі терең ойдың. Толстой кәпір емес, кәпір өзін, дін емес, бәрі алдау айтқан сөзін. Көңілін соқыр надансың биылын қара, нұр жарығын қалайша көрсін көзін. Көнбеймін дінді теріс бұрғанына, сопына барар қарман құрбанына. Хақиқат сырымды айтса Толстойдың, мың сопыны алмаймын тырнағына. Адаспайсың ақылды арға ерсең, жолай көрме жылы мая сопы көрсең. Тапқыр, ақ, адал, ақ ниет адамдардың алданбастан артынан ере берсең.